Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріміз. Қарағандыда көп балалы ана шәйттей бала жағасымен баспанасыз қалды. Қытайда өткен жасөспірімдер арасындағы олимпиада ойындарында кешілер аймағының боксшысы Абылайхан Жүсіпов 60 келі салмақ дәрежесінде алтыннан алқа тағынды. Облысымызда туберкулез ауруына шалдығушылар саны өткен жылмен салыстырғанда азайған. Жасөспірімдер арасындағы өлім жітімде 7% төмендепті. Бұл жұқпалы індетпен күрестің 2014-2020 жылдарға арналған кешенді жоспарын талқылға салған жиында белгілі болды. Аймағымызда туберкулезге қарсы күресетін 4 мамандандырылған диспансер болса, онда жалпы 853 адам жатын ем алуға мүмкіндік бар. Аталмыш орталықтарда 117 фтизиатр мен 517 басқада медицина мамандары халыққа қызмет етуде. Дүниежүзі денсаулық сақтау ұйымының мәліметтері бойынша әлемде 9 миллион адам туберкулезбен ауырады. Ал осылардың ішінен жылына 2 миллионнан тарта адам қиын дерттің құрбаны болады екен. Осындай әлемдік деңгейде кеселдің алдын алуды назардан тыс қалдырмаймыз, дейді облыстың бас дәрігері. Бұрын ауыл тұрғындарын туберкулез ауруына тексеру үшін көшпелі флюорографиялық аппарат тасымалданып келді. Оның өзін адамдар жылына 2 рет өту зиян болатын. Енді кез келген дәрігер иммунды хроматологиялық әдіс бойынша қарапайым тест таяқшаларының көмегімен қан сынамасын бірнеше рет жүргізе алады. Мемлекеттен қолдау бар, сондықтан туберкулезге шалдығушылардың санын азайту басты міндет. Туберкулез ауруы бойынша аймағымызда алдағы жылдарға арналған жоспарлар жетерлік. Ем алу орталықтарының сапасын арттырумен қатар өлім жітімге ұшыраудың алдын алуға мемлекет қазынасының бөлінуі тиіс қаражаты да есептеліп қойыпты. Тіпті шипагер сауықтыру орталықтарының бірін заманауи озық технологиямен қамтамасыз етуде алдағы күндерде атқарылмақ. Жиынға қатысқан облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков барлық жайдың бақылауда болатынын жеткізді. Туберкулез ауруы талай жасты өлімнің жетегінде келтіріп отыр. Осындай дамыған заманда ауру жұқтырмаудың алдын алуға баршамыз бір кісі атсалысқанымыз жөн. Бұл бір күндік ғана мәселе емес, сондықтан бұған ат үсті қарауға болмайды. Бұл кесел еліміздің демографиялық өсіміне де кері әсер етпей қоймасы анық. Жиын соңында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков барша аудан қала басшыларына жергілікті бюджеттен ауруға шалдыққандардың жағдайын толыққанды жасауын тапсырды. Сонымен қатар диспансерлік орталықтардың санитарлық деңгейін арттыруды жүктеді. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда көп балалы ана баспанасыз күн кешуге жақын қалды. 12 шаршы метрлік бөлмеге хандог әлеуметі кәмелетке толмаған 4 кішкентайлар мен осыдан 8,5 жыл бұрын әкімшіліктің тапсырысымен қоныстанған. Алайда әкімдік баспананы атына аударып бергенін күтіп жүргенде пәтердің ескі қожайыны табылып, тығырыққа тірейтін талап қойды. Енді аядай ғана бөлмеде заңсыз тұрып жатыр деген үкім шығып, үбірлі шүбірлі отбасыны есеңгіретіп тастаған. Толығырақ тілші бейне материалында. Естеріңізге сала кетейік, Жанна Хандога қала әкімшілігінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасында көп балалы ана ретінде тұрғанына талай жыл өткен. Оның құзырлы мекемелерден бір ғана өтініші: төрт баласымен осы 12 шаршы метрлік бөлмеге қанағат тұтып, тек өз атына тіркеп берсе деген ниетіне атқа мінерлер керекті шаралар қолданып, далада қалдырмайды деген уәж айтқан болатын. Азамат Асановтың қолындағы ордер бойынша жаңағы пәтерге біз әкімшілік тарабы қазір сотқа шығамыз. Үйді жалға алу құқығын жоғалтсын деген шешіммен. Сот шешімі шыққан соң әрі қарай Хандау азаматшаның атына бекіту іс-шаралары қарастырылады. Бірақ Дарын Бұлқайырдың қолымен келген қағазда Жанна Хандога атанған бөлмеде заңсыз тұрып жатыр делінген. Бара жер таппаған ана қала әкіміне де бас сұғуға бекінді. Алайда бұл сұрақ бойынша арнайы адамдар бар деуді. Әдетке айналдырған мамандар қала басшысының маңайына да жуытпаған. Будут предприняты какие-то меры. Өткенде көмектесеміз деген сөз өз алдында қалды. Мен төрт баламмен міне әкімшіліктің алдында тағы да жүрмін. Қайда барарымды білмеймін. Мына күні төрт баламды қайда жіберем? Жанайқайымды тыңдайтын, жағдайымды түсінетін адам да жоқ. Тіптен болмай жатса, осы жерге қоныстанам. Мынау деген ит тірлік қой. Мен көпті сұрамаймын. Сол 12 шаршыны атым аударса да қанағат тұтамын. Қалалық әкімшіліктің табалдырған, тоздырған жанұя бүгінде жауапсыз қайтты. Жылы жердегілер бір парақ қағазға заңсыз деген сөзден артық дүние таппаған. Ал енді көп балалана қаңғырып, үйсіздің күйін кешуде. Аймас Ағатай, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Күндізбеге тағы бір қызыл күн енді. Кеше, яғни 42-тің соңғы жексенбісін елбасы еңбек күні деп белгілеп, қалаға еңбегі сіңген барлық жұмыскерлердің қызметі еленіп, шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіровтің марапатына ие болды.
Бұл мерекелі шараға жиналған 29 қызметкерлердің барлығы Қарағандың дамуына үлесін қосқан азаматтар. Қарапайым жұмыскерден басшылыққа дейін көтеріліп, тұтынушы сұранысын қанағаттандырып отырған шебер мамандар еңбегі еленіп, марапатқа ие болғандарына өздері де қуанышты. Өте қуаныштымын осылай еліп, мені өте осында бүгінгі Қарағандың 80 жылдығына келе жатқан 28-ші қыркүйектегі еңбек күнімен Осы жылы еңбек күні бірінші рет аталып отыр. Оның негізгі мақсаттары мемлекет басшысының жалпыға ортақ еңбек қоғамын құру туралы идеяларының шеңберінде өнімді еңбекті ынталандыру. Жастар арасында жұмысшы кәсіптерін насихаттау мен жұмысшы әулеттерінің көп жылдық дәстүрлерін нығайту болып табылады. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров те көп жылдық өтілі бар қызметкерлерді назардан тыс қалдырмады. Мен сіздерді тағы да бір рет еңбек күнімен құттықтағым келеді. Әрқашанда аспандарыңыз ашық, дендеріңіз сау, отбасылық бақыт тілеймін. Сөз соңында қала басшысы Қарағандының өндірісі мемлекеттік бағдарламалар аясында дамып, өнімі сапалы болуда деді. Оның басты себебі білікті маманның ерінбей тер төгуінде деп баса айтты. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Ғаппасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнадан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарым жалғастырамыз кезек спорт жаңалықтарында. Қытайда өткен жасөспірімдер арасындағы олимпиада ойындарында кеншілер аймағының боксшысы Абылайхан Жүсіпов 60 келі салмақ дәрежесінде алтыннан алқа тағынып олимп шыңына көтерілді. Алты кездесуінің барлығын айқын басымдылықпен ұтқан жерлесіміздің еңбегі бағаланып, Қарағанды бокс федерациясының мамандары оны арнайы сыйлықтармен марапаттады. Сонымен бірге Абылайдың жеке жаттықтырушысы Бауыржан Аманбаев та назардан тыс қалған жоқ. Бұл олимпиада жеңімпазы Абылайхан Жүсіповтің бірінші рет алған қомақты сыйлығы. Қарағанды бокс федерациясының басшылары оған 25 000 ақш доллар көлемінде қаржылай сыйақы берді. Бір жылдың ішінде жерлесіміз өзі қатысқан барлық турнирлардың төрінен көрініп, ел абыройын асқақтатты. Азия әлем біріншіліктерінің алтынын иеленген Абылайхан Қытай еліндегі дүбірлі додада бірінші орынға қол жеткізді. Абылайханның барлық жарыстарында биіктен көрініп, ел атағын шығарып жүргеніне себепкерлердің бірегейі жаттықтырушысы Бауыржан Аманбаев. Оның кенесін тыңдап, тәлімін алған жас боксшы биік шыңдарды бағындырды. Жас боксшы сияқты жаттықтырушы Бауыржан Аманбаев та 25 000 доллар сыйақыға ие болды. Біздің женіске жеткеніміз ол жанкүйерлердің бокс федерациясын қолдауы арқасында болды. Әрі қарай женіске жет, ел намысын қорғаймын. Абылайхан Жүсіпов қазіргі уақытта республикалық халықаралық додаларға қызу дайындалып, шеберлігін шыңдау үстінде. Енді ол ересектер арасындағы жарыстарда бағын сынап көрмек. Талғат Қалиұлы, Олжас Қабасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы.
Футболдан қарағандылық Шахтер ел біріншілігінің кезекті турында жеңіліс тапты. Бұл жолы кеншілер командасының Шымкенттік Ордабасы клубы 2-3 есебімен жерге қаратты. Премьер-лигасының 27-ші турында турнир кестесінде көршілес тұрған қос ұжым кездесіп, есеп қонақтар пайдасына, яғни ордабасылықтардың жеңісімен аяқталды. Шымкенттік команда сапынан Азат Нұрғалиев, Еркеулан Тұңғышбаев, Бекзат Бейсеновтер гол соқса, Кумыковтың ұжымы тек Михрет Тапчагиштің 2 голымен қарымта қайтарды. Бүгінгі айтар басты жаңалықтар осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізмен қоштасамын. Амандықта жүздескен шағай.